Сәлем достар, арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге қазақтың ұлттық тағамы наурыз көже дайындаймыз. Кастрюлямызға мұздай суды құйып, етімізді қазымызды салып, тұз сеуіп қайнатамыз. Етіміз қайнап жатқанда көбігін тазалап аламыз. Және дәндерімізді жуып тазалап дайындап қоямыз. Наурыз көжеге 7 түрлі нәрседен жасалады. Мен горох жуып дайындадым, күріш дайындадым, гречка, перловка дайындадым, және кіттай күлше қамыр үйледім. Әркім тапқанын қосады. Біреулер фасоль қосып жатады, біреулер соленый огурцы қосады. Мен үйдегі барымен базар қылдым. Дәндеріміз салып болған соң жарты сағат қайнауға қоямыз. Кастрюлямыз қайнап жатқанда етімізді турап салып жібереміз. Кастрюлямыз қайнап жатқанда қамырымызды жайып кесіп аламыз. Қамырды майдалап кескенін жақсы көрем. Әркім қалауынша кеседі. Мен майдалап кестім. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Қамырымызды әдемілеп кесіп алдық. Енді сорпамызға саламыз. Қамыр салғаннан кейін 5 минут қана қайнатып аламыз. Мен қатықты кастрюльға құймадым, себебі ыстық сорпаға құйылса қатық іріп кетеді.
Астымызға құйып, шамалы су тыңқырап алып барып, қатығымды қостым. Менің қатығым ешкінің үстінен жасалған. Батпақтай болып үйт. Дәмі өте керемет. Осымен біздің наурыз көжеміз дайын. Ас болсын. Жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған пайдалы ақпараттар каналы. Келесі видеода кездескенше сау, саламат болыңыздар.